Армысыздар, құрметті көрермен, бірінші қарағанды телеарнасында жаңалықтар, студияда Айнұр Азаматқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына тоқталсақ. Бұқар жырау ауданы Ағыөре ауылының жолы 20 жыл бойы жөнделмеген, көпірі құлап жатыр. Байланыс операторлары қосылғанмен желі қызметі өте нашар. Саран қаласында шина зауытының құрылысы жалғасып жатыр. Өнеркәсіптік алаңның дамуы индустриялық аймақ орналасқан РТБ шағын ауданына да оң септігін тигізеді. Қарағанды облысында ауыл береке дәстүрлі жәрменкесінің маусымы басталды. Қала тұрғындары ет пен көкөністі қолжетімді бағамен ала алады. Өткен тәулікте Қарағанды облысында коронавирус инфекциясын жұқтырған 149 адам анықталды. Республика бойынша біздің облыс 3-ші орында. Коронавируспен ауырғандардың ішінде вакцина алмаған жандарды емдеу қиындық тудыруда. Себебі ол адамдарда жұқпалы кеселге қарсы иммунитет қалыптаспаған. Дәрігерлер COVID-19 дертінің тек вакцинация арқылы ғана алдын алуға болатынын айтады. Мамандардың пікірінше, ауыр жағдайда коронавируспен ауырғандардың 97% екпе алмаған. Кейбір адамдарда дерт басталғанда симптомсыз ешқандай белгі білінбеуде мүмкін. Ал вакцинаның толық курсын алған адамдарда дертке қарсы иммунитет қалыптасады. Бүгінде облыстық жұқпалы аурулар ауруханасында екпе алмаған ковидпен ауырғандар ғана емделеді. Оның ішінде екпе алмаған науқастардың көпшілігі қарт адамдар. Қариялардың өкпесі жедел зақымданып, асқынып кетеді екен. Негізі протоколға сәйкес емнің барлығы жүргізіліп жатыр. Ол бірінші мәселеде біз противовирустық дәрілер тағайындаймыз пациенттерге. Қан сұйылтатын дәрілердің барлығын тағайындаймыз пациенттерге. Және протоколға сәйкес емнің барлығын жүргізіп жатырмыз. Дәрілердің барлығы жеткілікті, бүкіл емнің барлығын жасап жатырмыз. Ауруханадағы 200-ге жуық науқастың 12-сі ауыр жағдайда жансақтау бөлімінде жатыр. Негізінен бұл госпитальде емделетін пневмония дертін жұқтырғандар. Сондай ақ мұнда тек ересектер ғана қаралады. Пневмонияға қоса адамдардың өздерінің бұрынғы қосымша ауруы да әсер етеді. Ауруханада күніне 20-ға тарта адам емделіп шығатындықтан орын жеткілікті дейді дәрігерлер. Сондай ақ екпе алмаған қарт адамдарды емдеу қиындық туғызатындықтан бар адамға вакцина алуды ескертеді. Жаңабек Нар, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұқар жырау ауданы Ағыөре ауылына баратын 13 шақырымдық грейдер жол 20 жылдан астам қараусыз қалған. Қаладан көмір тасу, жедел жәрдем шақырудың өзі өзекті мәселеге айналған. Қыста көктемде сыртқа шығу қиын. Ауылға 4 байланыс операторы қосылған, мұнара орнатылған, алайда біреуі дұрыс ұстамайды. Сондықтан ауылдан халық көшіп жатыр. Ал халыққа көмек көрсетуге өреш жетпеген. Алдыңғы аудан әкімі көрсендер көше беріңдер деп жауап берген. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, Бұқар жырау ауданы Ағыөре ауылынан ауданға облысқа шығатын жалғыз жол 20 жылдан бері қараусыз қалған. Жылда грейдердің ой-шұңқырын топырақпен жаба салады. Ол жауын шашында езіліп, автокөліктер батпаққа батып кетеді. Болмаса салған топырағы желмен ұшып кетеді. Топырақпен қоса жолға төселген әрітастарды халық өзі алып тастайды екен. Сіздер қағаз құжаттарыңыз бар ма? Қанша қай сума қанша жасалып жатқан осы жолды? Бізге мына осы халыққа түгел осы керек бізге. Бұл кісі жұмысын аяқтағаннан кейін, ол кісі бізге акт выполнения работы. А ол сонда? Сон акт выполнения работы кейінде біз оны тексереміз. Осында келеміз. Ақшаларын біз оларға бермейміз, пока ол кісі аяқтамайынша. Аудандық маңызы бар жолдар 241,7 километр. Өзі аудандық маңызы бар жолдар бар. Солардың общий бөлінген жалпы саны. Сомасы ол 67 миллион тендерді жаңағы мемлекеттік сатып алу порталында Лидерстрой Групп мердігерлік ұйым ұтып алды. Оны 58 миллион қатты. Ол жаңағы оның жұмыстарына кіретіні ол жолды күтіп ұстау. Оған жаңағы бұл негізі ацепка жасап жатыр ғой, ол негізі қарастырылмаған. Бұнда жаңағы грейдермен жүріп өту жаңағы сосын қысқы осы жылдың аяғына дейін күтіп ұстау. Сонымен қатар бұл жолдың бойында көпір ретінде жол асты екі өткел орнатылған. Көктемде тасыған өзен мен еріген қар суы осы өткелден өтуі тиіс. Алайда орнатылған бетон шеңберлер құлап, жолдың бір шеті ойылып қалған. Сондықтан ағын су жолды алып кетеді. Адамдар талай рет ағын суды жаяу кешіп өтіп, көліктерді далада қалған. Мостылардың жөндеуі бұл жолға қазіргі уақытта біздің отделмен ведомственная экспертиза дайындалып жатыр.
жылдың аяғына дейін ол ведомственный экспертиза аяқталып бітеді. Одан кейін біз республикаға бюджетін заявка береміз. Ал қыста боранда жол тағы аршылмай 10 шақты күн тосып жатады. Қыста талай рет жолда қалдық, не байланыс жоқ. Ондайда үсіп қалсақ та ешкім керек қылмайды деп ашуланады шарасыз халық. Сондай-ақ ауылда Актив, Кейсел, Теле 2, Алтел байланыс операторлары қосылған, мұнара орнатылған. Бірақ олардың бірі де дұрыс жұмыс істемейді дейді тұрғындар. Интернет түгілі бізде, мысалы, жаңағы біз звондай аламаймыз да. Ана көшенің бір шетіне барғаннан кейін связь ұстамайды ол жақта. Связь жоқ. Ана вышканың айналасында ғана ұстайды. Ағори ауылында алдыңғы жылдар халық саны 400-ден асса, биыл 333 тұрғын, мектепте 46 оқушы қалыпты. Ауылдан халық көшіп жатқандықтан 11 жылдық мектеп осы оқу жылында 9 жылдық болыпты. Байланыс мұнарасы орнатылғанмен жұмыс әлі аяқталмаған. Ал бұл мәселе тіптен шешілмейтін болса, ауыл адамдары ЕГОВ порталына аймақаралық байланыс инспекциясы мекемесіне шағым түсіруі тиіс. Биыл ауылда интернет желісін қосу үшін байланыс мұнарасынан бөлек базалық стансаға жалғанбақ. Осы соңғы бюджеттен қаражат берді, 1 миллион 400 мың ақша берді. Біз енді мынау базовый станция қоямыз. Енді ол декабрьге дейін жалғасады. Одан кейін жаңа ауылдық жерде жаңа үйдегі интернет болады. Оның алдында бұл мәселені осы уақытқа дейін неге созып келді деген жаңада ой туатын болса, өйткені мынау базовый станцияны қою үшін сигнал керек. Міне биылғы жылға мынау Бұқар Жырау селолық округіне берді. Енді бізге мынау көріп отқансаш, мына артымызда тұрған таудың үстіне қойды. Содан біз енді сигнал аламыз. Ертіса соны қоямыз. Бұл ауылдан ары қарай ауылдар жоқ. Сондықтан аудан облыс басшылығы жердің шет деп түсінетін сияқты. Ал бұрынғы аудан әкімі Ағори халқына көмек көрсетуге өрес жетпеді ме? Ауылдан көшсеңдер, көше беріңдер деп жауап беріпті. Ауылдан халық көшіп жатыр. Осы жерден районный әкім келіп осы жерде жиналыс болған кезде оған осы жол туралы айтқанда ол кісі айтты, көшіңдер көше беріңдер деді. Басқа жерге барып тұрыңдар дейді. А біз енді ол өзіміздің немізді айтып жатырмыз, жолымыз істеп беріңдер. Басқа ештеңке керек жоқ бізге. Міне бәленбай жыл болды айтып жатқанымыз осы болды. Біз енді ешкімге сенбейміз. Ауылдың әкіміне де сенбейміз, районның әкімге де сенбейміз. Арамыздан депутат шығардық, оны қойдық, оны да сенбейміз. Мына жарты ауыл Нұр Отанға кіріп алғанбыз. Нұр Отан көмектесетін шығар деп. Ешкім көмек бермейді бізге. Енді кімге айтатынымыз өзімізді білмей қалдық. Жалтақтап. Жетім бала құса біз далада қалып қалдық. Жергілікті халықтың пікірінше шаруалар мал егін шаруашылығымен айналысып, мол өнім алып отыр. Жері құнарлы, техникасы сай. Өздері түгілі тіптен аудан мен қалаға шөп, ет, сүт, бидай, дәнді дақыл, түрлі ауыл шаруашылық өнімдерін жіберетін көрінеді. Енді тек коммуналдық қызмет жақсартып берсе, тұрғындар көбейіп, бұрынғыдан да көп өнім өндіреміз дейді. Жаңабек Нар, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Биыл облыста ауыл ел бесігі аясында 33 елді мекенде 60 жоба жүзеге асырылып жатыр. Алайда бірқатар нысандардың құрылысы кешігіп, бюджет қаражаты игерілмей қалған. Қандай ауылдар көштің соңында қалды? Кезекті аппараттық жиында аталмыш бағдарламаны іске асыру мәселесі талқыланды. Өңірде ауыл ел бесігі жобасы 2019 жылдан бері жүзеге асып келеді. Жыл сайын ол 5-6 елді мекенді қамтиды. Соңғы 2 жыл ішінде 6,5 миллиард теңгеден астам сомаға 73 жоба іске асырылған. Атап айтқанда 32 әлеуметтік нысан, 94 шақырым ауыл ішілік жолдар, сондай 41 километр су құбыры мен электр желілері жөндеуден өтті. В текущем году реализуется 60 проектов 33 сельских населенных пунктов. Биыл 33 ауылдық елді мекенде 60 жоба жүзеге асырылуда. Оның ішінде инженерлік инфрақұрылым объектілерін дамытуда 3 жоба, әлеуметтік инфрақұрылым 22, көліктік инфрақұрылым объектілерін дамытуда 35 жоба. Сондай-ақ өткен жылдан бері 3 жоба жүзеге асып аяқталуға жақын қалды. Олар Ботақар ауылында дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы, Ақтоғай ауылындағы мәдениет және демалыс саябағын қайта жаңарту, Қарағайлы ауылындағы нөмір 16 орта мектепті күрделі жөндеу жұмыстары. Өз кезегінде аймақ басшысы Женіс Қасымбек Ботағара тұрғындары дене шынықтыру сауықтыру кешені құрылысының кешігуіне шағымданып жатқанын жеткізді. Аудан әкімі бүгінде жұмыс күшейтілген режимде атқарылып жатқанын және бюджет қаржысы толығымен игеріледі деп уәде етті. Проблема является строительство ФОКа.
Я спорттық сауықтыру орталығының құрылысы кешеуілдеп тұр. Біз тамызда белгіленген мерзімнен сәл кешігіп қалдық. Оны мойындаймыз. Бүгінде жұмыс күшейтілді. Жаңа қосалқы мердігер тартылды. Біз республикалық бюджеттен бөлінген барлық қаржыны игереміз. Сондай-ақ Сержан Аймақов жол бойынша да мердігерге қатысты мәселе барын жеткізді, бірақ жұмыс жүргізіліп жатыр және 10 күн ішінде аяқталады деп сендірді. Бұдан бөлік Нұра мен Осакаров аудандарындағы спорт нысандарының құрылысы кестеден қалып жатыр. Малавижин кентіндегі спорт мектебіне қарасты спорт кешенінде Уфас биылға 144 миллион жоспарланған переходящий объекті. Бас кезінде подрядчиктің проблемалар болды. Қазір жұмыс жақсы жүріп жатыр. Шахтерский, ол переходящий объекті тоже. Елға 103 миллион жоспарланған заказчик Туринский Акимат 20-40-те басталды. Фундаментный жұмыстар. Әлі уже 20 күннен асты, кішкене жүрмей жатыр жұмыстары. Бетон жетіспей жатыр, цемент Астанадан әкеледі екен. Сонымен қатар Доскей ауылында 90-шы жылдардан бері қараусыз қалған бос үйлердің құрылысы аяқталуға жақын. Биыл 3 тұрғын үй қалыпқа келтірілуде. Оның екеуі аудандық және облыстық бюджет есебінен, ал біреуі мәдениет басқармасының қаражатына қайта жаңғыртылып жатыр. Ажырқын Сейсен, Дастан Шайнин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Саран қаласында шина зауытының құрылысы жалғасып жатыр. Бүгінде өндірістік цехтің бас корпусы салынуда. Өнеркәсіптік алаңның дамуы индустриялық аймақ орналасқан РТБ шағын ауданына да он септігін тигізеді. Онда көп қабатты үйлер қалпына келтіріліп, модульдік қазандық орнатылып, сондай-ақ заманауи балабақша пайда болады. Зауытты іске қосу 2022 жылдың соңына жоспарланған. Кәсіпорын жылына 3,5 миллион шина шығарады. Олар Қазақстанда өндірілген автомобильдерді жиынтықтауға, қайталама нарыққа, сондай-ақ таяу шетелдерге экспортқа жіберілетін болады. Сонымен қатар мыңнан астам жергілікті тұрғын жұмысқа орналасуға мүмкіндік алады. Шағын аудандағы өнеркәсіптік аймақты жандандырумен қатар 90-шы жылдардағы қараусыз қалған үйлер қалпына келтіріліп жатыр. Соның ішінде жөндеу жұмыстары жергілікті кәсіпорындар есебінен де жүргізіледі. Қазіргі таңда біз нөмір 13-ші қайта қалпына келтірілуге жұмыстар жүргізіліп жатыр. Биыл тағы екі үйді бастауға жоспарлап отырмыз. 21-22 жылдары толығымен 10 үйді тұрғын, көп қабатты тұрғын үйді қалпына келтіруге жоспарлап отырмыз. Осы аумақтағы оның 4-теуін жеке бизнес өздерінің жұмыскерлері үшін қалпына келтіруге алды. Жалпы Саран қаласында тұрғын үй кезегінде мыңға жуық адам тұр. РТБ-дегі үйлерді қалпына келтіру кезекте тұрғандар санын айтарлықтай қысқартуға мүмкіндік береді. Мәселен, бастауыш сынып мұғалімі Алмагүл Күленбаева өз кезегін 10 жыл күткен. Ол қалпына келтірілген үйлердің бірінен пәтер алып, қоныс тойын тойлады. Қаңтар айында осы үйді алдық. Үй жылы, жақсы жабдықталған. Жаңағы балкондары бар жабдықталған, өте жақсы жылы, қыстыгіне қатты суық болған жоқ, жып жылы болды. Автобус сағат сайын жүреді, өте тиімді. Мына жанымызда қазір жол салып жатыр. Мына үйіміздің жанында мына жаңа үйді, үйді жабдықтап жатыр, жаңартып жатыр. Енді тағы да көршілеріміз келеді. Жақсы, әрбір жаңағы маманның иелері тұрады, дәрігер болсын, мұғалімдер болсын. Сондай-ақ шағын ауданда аулаларды абаттандыру басталды. Атап айтқанда жолдар жөнделіп, жарықтандыру тректері орнатылған. Келесі жылы жеке инвестициялар есебінен жаңа балабақша бой көтереді. Бұдан басқа елді мекенде модульді қазандықтың құрылысы басталды. Ол РТБ үйлерін орталықтандырылған жылумен қамтамасыз етеді. Төрт аула қалпына келтірілетін болады. Қазіргі таңда жолдар жөнделді, тротуарлар, жарық шамдары, 77 жарық шамдары орнатылды. Айта кету керек, РТБ индустриялық алаңында автобустар шығаратын зауыт жұмыс істеп жатыр. Тағы бір жаңа кәсіпорынды іске қосу моно қаланың дамуына серпін береді. Қарағанды облысында онлайн санаққа 490 мыңға жуық адам қатысты. Бұл халықтың 35%-дан астамын құрайды. Облыстық статистика департаментінің ақпараты бойынша Ұлытау, Нұра аудандары мен Приозерск қаласы интернет сауалнамада көшбасшылар қатарына ілігіп отыр.
Онлайн санақ 15-ші қазанда аяқталды. Енді 30-ші қазанға дейін сұхбат берушілердің үйді аралауы жалғасады. Олар өз бетінше сауалнама жүргізбегендерге халық санағына қатысты сұрақтарын қояды. 31-ші қазаннан 7-ші қарашаға дейін іріктемелі 10%-дық бақылау айналысы өткізіледі. Облыс бойынша 234 нұсқаушы-бақылаушы, 1600-ге жуық интервьюер жиналды. Олардың барлығы коронавирустық инфекцияға қарсы екпе алды. Жеке қорғаныс құралдарымен қамтамасыз етілген. Айта кетсек, интервьюердің өзімен бірге фотосуреті бар куәлігі болуы тиіс. Құжаттың дұрыстығын санақ.gov.kz сайтынан тексеруге болады. Бұдан басқа интервьюерлерде халық санағының символикасы бар атрибутика, шарф және көк түсті портфель болады. Қарағандыдағы жәрменкеге фермерлер 1,5 мың тоннадан астам өнім әкелді. Өткен сенбіде Global City көтерме тарату сауда орталығының аумағында бірінші ауыл шаруашылығы жәрменкесі өтті. Оған облыстың 8 ауданынан ауыл шаруашылық тауарын өндірушілер сондай-ақ қайта өндеу кәсіпорындары қатысты. Қарағанды облысында ауыл береке дәстүрлі жәрменкесінің маусымы басталды. Қала тұрғындар ет пен көкөністі қолжетімді бағамен сатып ала алады. Осы орайда фермерлер өз өнімдерінің сапасын да, бағасын да жақсы екенін айтуда. Бұқаржа ауданынан келдік, Қарағанды ауылынан. Ет жақсы, свежий, кеше ғана сойылған. Молочный зат, ет сатамыз, сүт, қаймақ. Тағы не керек сіздерге? Бәрі де бар. Май. Май мұны бар, ұрымшық бар, сар май бар. Алыңыздар. Иден жасалған тағам бәрі де. Фермерлер жәрменкеге барлығы 1,5 мың тоннадан астам өнім әкелді. 185 тонна ет, 990 тонна картоп, 250 тонна көкөніс, 54 тонна сүт өнімдері. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы мұндай жәрменкелер бұрыннан қала тұрғындары үшін маңызды көмекке айналғанына сенімді. Қарағандылықтарға азық-түлікті нарықтық бағадан 10-15% төмен бағамен ұсынады. Мысалы, ет түріне қарай бір келісі 1800 теңгеден 2200 теңгеге дейін. Картоп 40 қабат, сәбіз және қызылша 100 теңгеге, пияз 90 теңге тұрады. 10 жұмыртқа 220 теңгеден 320 теңгеге дейін. Ұйымдастырушылар қарағандылықтарға азық-түлік нарықтағы бағадан төмен бағамен ұсынылғанын айтады. Тұрғындар бұл бағаға өз ризашылықтарын білдіріп, көңілдерінен шыққанын жеткізді. Біз ет алдық. Ет алдық, жылқы етін алдық, қазы алдық, сиыр етін алдық. Бағалары сиыр еті 1700-ден алдық, қазы 2,5 мың шамасында алдық. Мен бүгін ет, қаймақ, ірімшік сатып алдым. Әлі картоп алуым керек. Тек көлікке дейін жеткізу қиын. Дегенмен бәрі ұнады. Бағалары да жақсы. Осындай жәрменкелер көп болса деймін, себебі біз Майқұдықтан келіп аламыз. Автобуспен қатынағандықтан көп зат ауыр болып кетеді. Бірақ бағалар төмен болғандықтан қойдың, сиырдың еттерін алып алдым. Май ірімшік алдым. Бағасы ұнады, қуаныштымын. Облыс орталығында жәрменкелер 23-ші қазан және 6-шы қараша күндері өтеді. Серіктес қалаларда олар 30-шы қазанға жоспарланған. Жәрменке сағат 9:00-де ашылып, 19:00-ге дейін жалғасады. Ал жәрменкенің өзі Global City көтерме тарату сауда орталығының аумағында болады. Автокөлік иелеріне ыңғайлы болу үшін орталық аумағында үлкен тегін тұрақ қарастырылған. Айнұр Шалғынбай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы Петропавлдық Құлагер командасымен болған қос кездесуде де қарсыласынан басым түсті. 15-ші қазан күнгі ойында арқа оқландары 1-4 нәтижесімен жеңіс тойын тойласа, келесі күнгі матчта 0-3 есебін тіркеді. Қарымта кездесудің бірінші кезеңі көптеген тәртіп бұзушылықтармен есте қалды. 7-ші минутта қарағандылықтар сан басымдығын сәтті жүзеге асыра білді. Александр Борисевичтің пасынан кейін Эмиль Нұрғалиев мергендігімен көзге түсе білді. Ал арада бір минут өткенде арқа жігіттері таблодағы көрсеткіштен 0-2-ге дейін жеткізді. Шайба авторы Саян Данияр. Екінші 20 минуттықта да кездесу барысы өзгере қойған жоқ. Қарағандылық хоккейшілер ойынның басым бөлігін қарсылас аймағында өткізді. 25-ші минутта Михаил Рахманов қарсылас қақпасынан саңлау тауып, есепті 0-3-ке жеткізді. Алаң қожайындарының 5-3 форматында есеп айырмасын қысқартатын мүмкіндігі болды. Алайда Құлагер бұл сәтті жүзеге асыра алмады.
Бүгінгі кездесуде жүйелі ойын өрнегін көрсеттік деп айта алмаймын. Матч тартысқа толы болды. Ешкімнің жеңілгісі келмеді. Қарсылас командада біздің хоккейшілер де тәртіпті көп бұзып, алаңнан жиі қуылдық. Бірақ біз өз мүмкіндіктерімізді сәтті жүзеге асыра білдік. Жәкен Ибрагимовтың ойынын ерекше атап өтуге болады. Осы маусымдағы алғашқы кездесуі болса да, арқа оғландарының жас қақпашысы сенімді ойын өрнегін көрсетіп, қақпасына шайба жібермеді. Осылайша қарымта кездесуде Сарыарқа 0-3 нәтижесімен жеңіске жетті. Екі кездесуде де жақсы ойнадық. Екінші кездесуде тәртіпті жиі бұзып, алаңнан көп қуылғанымыз болмаса жігіттер жарады. Қос матчта да қарсыластан басым болдық. Нәтижесінде жеңіске жеттік. Играли достаточно неплохо. Алғашқы кездесуде жігіттер жақсы ойнады деуге болады. Алайда екінші кезеңде екі жылдам шайба жіберіп алдық. Сол үшін жеңіліс таптық. Матч нәтижесіне көңілім толмайды. Бірақ хоккейшілердің кездесуге деген көзқарасы көрсеткен ойын өрнегіне көңілім толды. Қарсыластың бізге қарағанда деңгейі жоғары екені байқалып тұр. Енді келесі кездесулерге таңғалықта дайындалатын боламыз. Келесі кездесулерін Сарыарқа 19 мен 20 қазан күні Көкшетауда жергілікті Арлан командасына қарсы өткізеді. Бізге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Жаналықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.